Ардақты Мұхаммед пайғамбардан кейін, саллаллаху алейхи уассалам, басқа пайғамбар келе алатындығына қасиетті Құраннан 3 дәлел келтіремін. Ол үшін қасиетті Құранға жүгінейік. Келтіретін аяттарды үйіңіздегі Құран аудармасынан таба аласыз. Бірінші дәлел бірнеше аяттардан құрастырылған. Біріншісі, Құранның алғашқы сүресі Әл-Фатиханың 6-7 аяттары. Аллах тағала айтады: "Бізді тура жолға бастай көр, өзің нығметке бөленгендердің жолына." Сонда Алла кімдерді нығметіне бөлеген екен? Алла тағала бұны 4-ші сүренің 70-ші аятында түсіндіреді. Аятта былай делінген: "Ал кім Алла мен осы елшіге бағынса, міне солар Алла нығметке бөлегендермен бірге, яғни пайғамбарлардан, сыддықтардан, шәһидтерден және салиқалылардан болады. Әрі бұлар неткен жақсы серіктер." Сонымен Алла тағала айтады: егер сіз Алланың нығметіне бөлегендердің қатарында болғыңыз келсе, онда Аллаға және оның елшісіне мойынсұнуыңыз керек. Сонда Алла кімдерді нығметке бөлеген? Олардың ішіндегілердің бірі пайғамбарлар. Демек, бұл аят Алла әлі пайғамбар жібере алатындығын меңзеп тұр. Ардақты Мұхаммед пайғамбардан кейін, саллаллаху алейхи уассалам, пайғамбар келуі мүмкін екендігіне қатысты екінші дәлел. Құранның 7-ші сүресі Әл-Ағрафтың 36-ші аятына мән берейік. Алла айтады: "Я бани Адама, имма я'тияннакум русулун минкум." Әй адам балалары, егер сендерге араларынан аяттарымды түсіндіретін елшілер келсе, онда Алла тағала осы және келешек шақта қолданылатын ятияннакум сөзін қолданған. Бұл ардақты пайғамбардан кейін, саллаллаху алейхи уассалам, басқа пайғамбардың келе алатындығын білдіреді. Енді ардақты Мұхаммед пайғамбардан кейін, саллаллаху алейхи уассалам, пайғамбар келуі мүмкін екендігіне қатысты үшінші дәлел. Ол үшін біз қасиетті Құранның 22-ші сүресі Әл-Хадждың 76-ші аятына жүгінеміз. Алла не дейді? Аллаху ястафи минал малаикати русулан ва минан нас. Алла елшілерін періштелерден және адамдардан таңдайды деп айтады. Мұнда да Алла тағала осы және келешек шақта қолданылатын ястафи сөзін қолданған. Сонымен, бұл аят ардақты пайғамбардан кейін, саллаллаху алейхи уассалам, пайғамбар келе алатындығын білдіреді. Міне қасиетті Құраннан келтірілген осы 3 дәлел ардақты Мұхаммед пайғамбардан кейін, саллаллаху алейхи уассалам, басқа пайғамбар келуі мүмкін екендігін білдіреді.